проблемалардың бәрі естесің ол өмірдің ішінде сол өмірдің ішінде осы өткінші мынандай өтіп кететін мынандай ғана өмірдің ішінде болып жатыр проблемалардың барлығы иә сондықтан просто сіз ауыр қабылдасаңыз қиын қабылдасаңыз тағдырыңызды да проблеманы да иә ол қиын бола береді миға ол сіздің шешіміңіз сіздің таңдауыңыз қиындатамын дейсіз ба қиын қабылдаймын бітті өзімді өзім тек қана өстіп жаңағыдай тұңғиыққа түсе беремін бақытсыз халге түсіремін дейсіз ба пожалуйста ол сіздің таңдауыңыз жоқ қандай тағдыр болса да қандай нәрсе болса да қандай проблема болса да мейлі өткенім өткен шығар қандай нәрсе болса да мейлі қайсы жасқа келсем де дәл қазіргі сәттен бастап мен өзім үшін шешім қабылдадым мен просто рахаттанып кәдімгі өмірдің не бар болса да қолымда тіпті қарызда отырсам да қолымда ақша жоқ болса да мен өзіме шештім аллахтың нығметтері мен кәдімгідей шүкіршілігін сезініп ақшам жоқ болса да қолымдағы дәл қазіргі бар ақшамен пока что иә болмаса дәл қазір осы қолымдағы бар жетістігіммен осы жеңісіммен ғана мен бітті өзімді құндылыққа айналдыра бастаймын өмірдің құндылыққа әр күнімді құндылыққа айналдырып бүгіннен бастап осылай шештім мен қуанышпен радостьпен өмір сүруге маған кім кедергі деп өйстіп өзіңіз шешім қабылдасаңыз бұл сіздің таңдауыңыз ешкім сізге ешкім тіпті элементарно ойлау деген нәрсе бұл тегін бұл шексіз басқа нәрседе сіз шектеулі шығарсыз иә ақшадан шектеулі шығарсыз сатып алғыңыз нәрсені сатып ала алмайтын шығарсыз иә білмеймін қарым қатынаста сіз шектеулі шығарсыз айта алмайтын шығарсыз ойлауда сіз ешкім шектемейді ғой ой ол сіздікі жалғыз сіз бұның хозяины иә ойлау ол сіздікі ол жерде өзіңізді хотя бы ойлауда өзіңізді шектемеңізші ешкім сізге ешкім ойлаудың өзіне біз ограничение қойып тастаймыз деп өзімізге шектеу қойып тастаймыз сондықтан ешқашан ештеңеге кеш емес мен дәл солай ойлаймын бәрінен қалып кеткен адам сияқты дәл солай ойлайтындар мен бұл өмірде ештеңеге жете алмадым елдің барлығы бақытты жалғыз мен бақытсызмын әркім бүйтіп аузыңыздың сылағып шіркін ай деп қарап отыратын болсаңыз иә мен шынымен отстай аламын деп осылай ойлайтын болсаңыздар именно сіздерге арнап айтып жатырмын сіз жалғыз емессіз бұл өмірде көп адам солай ойлайды мен де солай ойлайтынмын шынымен де көп уақытқа дейін солай ойлап жүрдім как будто әшейін тіпті да даладағы жаурап тұрған остановкада тұрған кезде ана жерде жаурап тұрған студенттің өзі менен бақытты сияқты едім да менің басымда қарыз болған кезде біттім бұл өмірдегі ең бақытсыз адам болса ол мен сияқтымын да ең бақытсыздардың ең прям төмендегі адам бірақ білесіз ба бұл просто безвыходность миға сондай позицияны беріп қоясыз сіз ең соңғы адам емессіз және бұл сіздің өміріңіздің соңғы күні емес есіңізде болсын тірісіз ба сізде всегда мүмкіндік бар ешқашан ештеңеге кеш емес адамдар 60-сында 70-сінде 80-інде тіпті білесіздер ма сахабалар бар 86 жасында дүниеге бірінші ұл перзентін алып келген дүниеге бірінші ұл перзентін кәдімгідей 86 жасында бірінші ұлды болған сахабалар бар лично мен ештеңеден үмітімді үзбеймін алланың мүмкіндігінен алланың құдіретінен оның мейірімінен мен ешқашан үмітімді үзбеймін үзген емеспін иншалла маған алла жеткілікті адамдардың салып тастаған стандарттарына бітті жасым 30-ға келді бітті осы күнге дейін жетсем жеттім жетпесем болды мен нөл адаммын деген сияқты бұл қоғамның адамның или өзімнің салып тастаған бір рамкілерімді шектеп тастаған ол стандартқа сіз сай келмеңіз адамдар айта берсін мысал үшін менде де қазір ешқандай менде бала шағам жоқ сөйтеді да елдер ойлайды бітті иә өзім де ойлайтынмын да көп уақытқа дейін яғни әйел адам бала тумаса болмаса жесір қалса болмаса ажырасса бітті күйеуге тимесе вообще бітті қоғамда ол бақытсыз әйел деп оған роль қойып тастайды оған сондай позиция қойып тастайды бітті ол түкке жетпеген жетістігі жоқ короче өзінің әйел емес бітті ол жоқ ешкім деген сияқты ол никто деген сияқты да жоқ сіздің басыңызға қандай тағдыр болса қандай өткеніңіз қандай историяңыз дәл қазір сізде қандай ситуация бар осы қолыңыздағы қолың кімнің қолында қандай нәрсе бар осы бар нәрсеңізден қуаныш пен бақыт жасап алуға тырысыңыз мен сізге солай айтар едім ешқашан ештеңеге кеш емес және біліңіздерші бұл өмір кез келген қиындықта кез келген проблемада барлығы өткінші вообще мәңгілік ештеңе жоқ тіпті сіз бен біздің сүріп жатқан мына өміріміздің өзі өткінші да